Бүгін Шымкент қалалық мәслихатының кезеттен тыс 4-ші сессиясында екі мәселе қаралып, қаулы қабылданды. Әл-Фараби ауданы әкімінің лауазымына Рашид Мыңбаев тағайындалды. Ал 3-ші мегаполис бүгіннен бастап сараймаққа енді. Қала басшысы жиында жұртшылыққа сақтық шараларын күшейтуге шақырды. Депутаттар әуелі күн тәртібін бекітіп алды. Кезектен тыс сессияны төрайым Альбина Балғабайқызы жүргізіп отырды. Қазақстан Республикасындағы жергілікті мемлекеттік басқару және өзін-өзі басқару заңының 11-ші бабына сәйкес сессия өз жұмысын бастауға құқылы. Рашид Мыңбаев Бәйдібек ауданының тумасы. Бұған дейін бір қатар лауазымды қызметтерді абыроймен атқарған. Жиында жергілікті атқарушы билік өкілін әкімнің өзі таныстырды. Еңбек жолында 2002 жылы Қазақстан Республикасы әділеттік министрлігінде жетекші маман болып бастап, бас маман, бөлім бастығы, бас сарапшы лауазымдарда еңбек еткен. Кезекті кездесудің күн тәртібіне бекітілген ендігі мәселе – дербес құрамды бекіту. Бұған дейін Әл-Фараби ауданының тізгіндеп келген Ғабит Мәуленқұлов енді аппарат басшысы. Кадрлық өзгерістерге байланысты қала әкімдігінің дербес құрамына келісім берулеріңізді сұраймын. Аталған мәселе біздің тұрақты комиссияда, Нұр Отан партиясының және фракцияда толығымен қаралып, қолдау тапты. Әкімі игі болған аудан шахардың жүрегі деуге келеді. Онда ірі кәсіпкерлік нысандары мен білім беру ордалары, сондай ақ түрлі мемлекеттік құрылым нысандары орналасқан. Халқы тығыз аумақта әрине шешімін күткен мәселелерде шаш етектен. Әкім Әйтенов су жаңа әкімге сенім артып, нақты міндеттер жүктеді. Жаңадан тағайындалған әкім ауданның әлеуметтік экономикалық дамуын қамтамасыз ету жолында аянбай еңбек етеді және өз міндеттерін жоғары кәсіби деңгейде атқарады деп сенемін. Атқарушы билік өкілі қызметін абыроймен атқаруға бел байлаған Рашид Мамытұлы айтылған мақсат міндеттерге жауапкершілікпен қарайтынын жеткізді. Қала әкімі бірқатар тапсырмалар берді. Коммуналдық мәселені 100%-ға жеткізу шешу мәселесін, Қонаев даңғылының жалғасын, жер мәселесінің алынуын бақылауға алу және мына қала тұрғындарының өзекті мәселелерін дер кезінде шешіп, бөлінген қаржыларды дер кезінде игеріп, әлеуметтік нысандардың мәселелерін шешіп, қала тұрғындарының коммуналдық мәселелерін 100% шешуге жеткізу. Жиынды қорытындылаған әкім бүгіннен бастап миллионды шаһар қауіпті сараймаққа енгенін жария етті. Өткен бір тәуліктің ішінде 50-ден астам азамат тәж-тажалының ілмегін ілінген. Бұған тұрғындардың сақтық шараларын сақтамау себеп. Ең сорақысы тығылып той жасаушыларға тыйым болмай тұр. Ауруын жасырғанның ең басты айыбы осы. Адамдар шоғырланған жерге барудың қажеттілігі жол екенін түсіндіру керек. Баяғыдай той өткізіп, оның қажеттілігі қазір жоқ. Нәтижесін бәрін білеміз. Мысалдар да бар. Тойға барып, 100 адам барып, 80 ауырып, оны қайтып кеткенде мысалдар болды. Оның бәрі жақсылық қап келмейді. Сол себептен енді біз барынша осы уақытқа дейін жасыл аймақта жүрдік. Бәрін ашылды, бәрі баяғыдай дәстүрлі жұмыс жасады тойханадан басқасы. Енді сәл-сәл қазір ары қарай тарамау үшін бір әрекеттер жасаймыз. Ертеңнен арнайы штабтың отырысы жатаймыз, тағы бір талқылаймыз. Егер де жағдай күрделі болған жағдайда біз де бір шешімдерге келеміз. Қатырғайдан, сақтықты сақтамаудан, ережені ескермей шектеуге шекеден қарайтындар көп. Сол үшін ковидке қарсы вакцинадан қашпауымыз қажет деген әкім Әйтенов көпшіліктен екпе ектіруге немқұрайлы қарамауды сұранды. Гүлсанат Қалмырзақызы, Ұлан Рүстемов, Олжас Байтуов, жаңалықтар.